Ахмет Байтұрсынов атындағы мектепке дейінгі шағын орталығы бар орта мектебінің 5-ші сынып оқушысы Бірліхан Жандарбек. Мұқағали Мақатаев. Әке, әке, сенің жасыңнан асып барам. Кезі, кезі келгенде тасып талам. Кезі, кезі келгенде жасып қалам. Мына өмірге бәрібір ғашық балаң. Құралақан емеспін қуаныштан, қуаныштар алдында құрақ ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенімен, өмір сүріп келеді тірі арыстан. Өкінбе, әке, отың бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады көрмей тыным. Ұрпағың бар ел менен ер намысы, тірі тұрса қолынан бермей тұғын. Әке, сенің тастап кеткен мұраңды, төрт немерең көрген шақта қуанды. Терең сіңген тақияға жармасып, алма кезек бірінен соң бір алды. Иіскейді таналарын шүйіріп, шешем отыр тәуба жасап сүйініп. Мазалаған әлде қандай бір сезім тұрды менің алқымымда түйіліп. Киіз пішін келінің де тұр қарап, сәбилер ай, сәби кімді тыңдамақ. Сездің бе, әке, сенен қалған мұраны, ұрпақтарың жатыр әне жұлмалап. Сезбейсің ау, сезбейсің ау, ардағым, осыншама артыңда ұрпақ қалғанын. Пай-пай шіркін, орталарында отырсаң, ию-қию базар болып жан-жағың. Сезбейсің ау, өшпегенін отыңның, ортасында өзің шашқан қоқымның. Өзің жоқсың, өзіңе ұқсап отырмын.